сценарий. Бауыржан Мырза, сізде де осындай жағдай? Негізі жалпы болды дейді. Сөздің ашығы осы өткен аптада ғана звондады маған. Бір 10-15 рет звондаған шығар осы бір жылдың ішінде. Үйреніп те қалдым. Ер азамат, әйел адам? Көбінесе ер азаматтар звондайды, несие, сіздің атыңызға несие алынып жатыр деп звондайды. Иә, содан. Енді айтатын болсақ, көбісі білмейді, бірақ мен менің заңгер деген жоғары білімім бар. Кез келген банк болсын, банкпен келісім шартқа тұрған кезде міндетті түрде келісім шартты мен толығымен оқып, келіспейтін жерлерім болса, солардың бәрін туралап аламын. Өзім мысалы, қадағалайсыз өзіңіз бар. Міндетті түрде қадағалаймын, банк ешқашан звондамайды клиентке. Хабарласпайды. Иә, сіздің атыңызға жаңағы несие алынып жатыр деп, ол банктың негізі еш қатысы жоқ. Құқық қорғау органдарынан деп хабарласады ғой олар кей кезде. Иә, бірақ маған көбінесе банктен жаңағы ұлттық банктен дейді, Каспи банктен дейді, жаңағы Жусан банктен деп айтып звондайды. Басында ұрсатынмын олармен. Айқайлап жаңағы ұрысып беремін. Не деп отырсың? Соңында тыңдап аламын да, жарайды сол несені өзің аласаң. Бердім саған, сыйладым деп. Жаңағы біреулері жаңағы айқайлап береді, біреулері күледі. Бірақ алаяқ екендерін бірден білінеді. Бір сезім бар. Маған да хабарласқан, ондай несие алып жатыр сіздің атыңыздан. Абай болыңыз. Қазір сізге құпия кодын жіберемін. Сол кодты бізге айтыңыз деп. Басында тыңдап отырдым да, содан кейін барып сіз секілді айттым, жарайды енді соны несиені өздеріңде ала беріңдерші жігіттер. Енді неғып оны маған айтып отырсыздар, еш уайымдамаймын деп кейін қайта-қайта хабарласа бергеннен кейін блоктап қойдым, содан кейін хабарласпайды. Жалпы сіз заңгермін деп отырсыз. Иә, кейбір оқыған азаматтарды алдам қалып жатады. Сонда сіздің араларыңызда, сіздің айналаңызда алдам қалған адамдар бар ма? Негізі бар, таныстар бар, бір-екі танысымыз бар. Осы тәсілді қолданған ба? Иә, тура осы. Несие деп жаңа код жібереді. Сөйтіп отырып, бір сағаттың ішінде біраз миллиондардан айырылып қалған таныстарым да бар. Осындай болып қалдым, осындай болып қалдым деп. Саған звондамай, маған звондайды, әлімге дейін звондайды, бәріне бере беремін деймін, ала бер, жарайды деп. Енді бұл күлетінде жағдай емес, бірақ осымен, осы үлкен мәселемен жалпылама бүкіл халық күресу керек деп ойлаймын. Ол халықтың ішінде заңгер де бар, халықтың ішінде психолог да бар, құқық қорғау органдары да бар. Бұның дәуірі де өтеді. Мысалыға менің, иә, міндетті түрде өтеді. Осы 10-15 жыл бұрын менің әке шешемді алдаған болатын. Ол кезде бір мода еді ғой, естеріңізде болса, жаңағы абақтыда отырып алып, бір телефонмен звондап, мама, мені ұрып жатыр, бүйтіп жатыр, жаңағы осындай проблема қалды, адам қағып кеттім, бүйтіп кеттім, жаңағы бір 100 мың теңге бермесек, мені ертең соттайды деп. Менің жалғыз бауырым бар, үлкен ағам. Соның дауысын жаңағы салғандай болды. Енді әке шешем зейнеткер, сол кезде сасып қалған, иә мама, мені ұрып жатыр дегеннен кейін қай карточка қаяққа деп алғанда 80 мың теңге жіберген. Сөйтіп артынан жібергеннен кейін маған звондады. Мен бірден білдім жаңағы алаяқтар екенін. Иә, ағама звондады, амансың ба, тірісің ба? Иә, тірімін деді. Не болып қалды деді? Болды, түсіндім онда деп. Сөйтіп мамаларға айттым, іштен кетпейді, уайымдамаңыздар. Ол солай, тағдыр солай болды, бірақ негізі алаяқтар. Ертең осындай тура осындай жағдай болса, ең бірінші маған звондаңыздар деп. Бірақ өзім алданған емеспін. Түсінікті.